Жаңалықтарда спорт ақпаратмен түйіндейміз. Стенд атудан Қазақстан құрамасының намысын қорғаған шымкенттік Мария Димитренко Мысыр елінің Каир қаласында өткен рейтингтік әлем чемпионатында алтын медальді жеңіп алды. Бүгін Шымкент қаласының әуежайынан спорт жанкүйерлері жеңімпазды құрметпен қарсы алды. Биыл әлем бойынша спортшылар үшін аса жауапты жыл болып тұр. Өйткені әр төрт жыл сайын алауы жанатын Париж олимпиадасында ең мықты деген саңлақтар бақтарын сынайды. Күні кеше Мысырдың астанасы Каирде дүние жүзінің мергендері стенд атудан бас қосты. Елдер арасындағы трап жаттығуының финалдық жарысында Шымкент қаласының талантты спортшысы Мария Димитриенко үздік нәтиже көрсетті. Алтын жүлде үшін өткен тартысты сайыста 35 жастағы жерлесіміз Токио олимпиадасының чемпионы, екі дүркін әлем чемпионы Фатима Галвес және Токио олимпиадасының екі мәрте жүлдегері Алессандра Перилиден озды. Алғашқы жарыс Азия чемпионаты Кувейтте өтті. Лицензиялық сайыста жекелей сынды қола медальді елендік. Олимпиада ойындарына жолдама алғашқы екі орын арасында сарапқа салынғандықтан қол жеткізе алмадық. Ал Каирде өткен сында алтын медальді қанжығамызға байладық. Негізгі мақсат 4 жылда бір келетін олимпиада ойындарында өнер көрсету. Алда әлі екі лицензиялық жарыс болады. Жолдаманы алу үшін барымызды саламыз. Талай әлемдік додаларда жеңіске жетіп келе жатқан Мария алдағы кезде лицензиялық турнирлерге қатысып, жолдама үшін күш-жігерін жұмсайтынын айтты. Айта кетейік, Египетте ұйымдастырылған турнирде әлемнің 65 елінен 700 сұр мерген бақ сынап жатыр. Жарыс 1 ақпанға дейін жалғасады. Ернұр Бөбеев, Илья Шолдас, Нұрлыбек Асқарұлы, жаңалықтар.